Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін біз 774 есепті шығарамыз. Мұнда жұлдызшаларды теңсіздіктер тура болатындай етіп цифрлармен ауыстырыңдар дейді. Жұлдызшаның орнына біз цифр қоямыз. Біріншісін қарайықшы. Мұнда бүтіндеріне қараймыз. Мұнда 4 бүтіндері бірдей, нөлдері бірдей. Мұнда 8 тұр ең ақырында, иә. Енді 8 тұрса, бұдан үлкен 8-ден үлкен қандай сан бар? Әрине 9. Сол кезде мына жерге қандай сан қоямыз? 9 деген сан қоямыз. Екіншісін қарайық. Мында 6 бүтіндері бірдей, 6 6 ондық үлестері бірдей, 7 7. Енді мында 1 тұр. 1 тұрғандықтан мына 1 үлкен, мына жер сол жақ кішкентай болу керек жұлдызшаның орнына. 1-ден кішкентай қандай сан бар? 0 бар. Соны қоямыз. Үшіншісі. Бүтіндері бірдей, 9 9, ондық үлестері бірдей, мыңдық үлестері бірдей, бірақ мына жерде 8 тұр. Мынау 8 кішкентай, сол жағы үлкен болу керек. 8-ден үлкен сан қандай болсаң бар? 9. Сол кезде 9 бүтін мыңнан 299 үлкен. Төртіншісі, мында бүтіндері бірдей, 10 10. Енді қарайық. Мұнда 83 деп тұр. Енді мұнда 2 тұр. Мына жерге қандай сан қоямыз? Үлкен болатындай. 8-ді қойсақ 82 кішкентай болып қалады 83-тен. Онда біз нені қоямыз? 9-ды. Сол кезде 10 бүтін 100-ден 92 үлкен мынадан. Сонда теңсіздік дұрыс болады. Енді 5-іншісі. Бүтіндері бірдей, 1-1. Енді үлестерін салыстырайық. Мұнда 87, мұнда 96 тұр. Енді жұлдызшаның орнына қай санды қойғанда мына 187-ден кішкентай болады. 1-ді қойсақ 196 үлкен болып кетеді. Онда 1-ден кішкентай сан 0. 0-ді қоямыз. Сол кезде 96 кішкентай болып шығады. Енді 6-шысы 0 бүтіндері бірдей, мына 6 деген ондық үлестері бірдей, 2 деген мыңдық үлестері бірдей, ой, жүздік үлестер. Енді ең аяғында мыңдық үлес 8, ол кішкентай болу керек, он жақ үлкен болу керек. 8-ден үлкен сан қандай сан? 9. 9-ды қоямыз. Сол кезде 0 бүтін мыңнан 629 үлкен. 7-шісі мында 99 деген бүтіндері бірдей. Енді мында үтір деген 13 тұр. Мында үтір деген 15 тұр. Жұлдызшаның орнына қай санды қойғанда кішкентай болады? 1-ді қойсақ 15 үлкен болып кетеді 13-тен. Енді нені қоямыз 1-ден кішкентай? 0-ді қоямыз. Сол кезде 0 қойылған кезде мына жерде кішкентай болады. 8-шісі 5 бүтін мыңнан 317. Мына жерге қай санды қойғанда бүтіндері бірдей ғой. 317 деген үлестеріне қарасақ, мына үлкен болу керек. 317-ден кіші сан шығу үшін әжей қай санды қоямыз? 1-ден кіші 0-ді. Сол кезде 309 кішкентай болып тұр. 5 бүтін мыңнан 317 үлкен. 9-шысы 45 бүтін 10-нан 8 дейді. Ол кішкентай болады. Мына жақ үлкен болу үшін біз 8-ді қойсақ тең болып қалады. 8-ден үлкен санды қойсақ үлкен болады. Сол кезде теңсіздікті қанағаттандырады. Сол кезде 45 бүтін 10-нан 8-ден 45 бүтін 100-ден 90 үлкен, немесе 45 бүтін 10-нан 9 үлкен.